Ассаламу алейкум, құрметті киносүйер қауым. Сіздермен бірге 24 кезе телеарнасында профильм бағдарламасы және де мен жүргізушісі Олжас Әлжанов. Міне, жаңа жылда келіп жетті. Көңілді отырыстар мен достар мен түнгі қыдырыстардан кейін профильм бағдарламасы мен әлемді кино жалықтармен танысатын кезде келді. Ол үшін 10 минут уақыты бізбен бірге өткізіңіздер. Бүгінгі бағдарламада атаңызға айналған Guns N' Roses тобы туралы фильмге дайындық жүруде. Автобус 657 басты рөлдерге актерлар қабылдады. Көрермендер жалыққан актерлар. Эксел Роуздың ұзын шаштармен жоғары даусы керемет болған уақыт кеткелі қашан. Осыған қарамастан Guns N' Roses хиттік топтың мерзімсіз тарихы жайлы фильмнің дайындығы басталды. Бұл туралы «Тынымсыз жол» Guns N' Roses кітабын жазушылардың бірі Марк Кантер мәлімдеді. Басылым болашақ кинокартинаға негіз болады. Кантердің айтуынша, фильмнің жұмысы тоқтаусыз жүретін көрінеді. Ал актерлық құрамда А санатындағы жұлдыздар болады. Бірақ олардың есімдері әзірге белгісіз. Кантер Guns N' Roses туралы байопикті Марк Уолберг ойнаған рок жұлдызы сияқты картиналардан ерекше болады дейді. Лента топқа жаңа жанкүйерлер сыйлап, жазба сатылымын көбейтпек. Guns N' Roses әлі күнге өнер көрсетуде. Бастапқы құрамнан тек вокалшы Эксел Роуз қалған. Оның өмір баянынан жеке картина түсіруге болады. Аңдатпасын Кантер жасаған байопик 80-ші жылдардың аяғы мен 90-ші жылдардың басындағы топтың жарқын күндерін көрсетуі тиіс. Бұл кезде топ Терминаторға саундтрек ретінде Sweet Child O' Mine хитін жазып көптеген жанкүйерлер жинаған. Арнольд Шварценеггер жуырдағы сұхбатында «Терминатор» фильмінің түсіліміне дайындық кезінде оның уақытының басым бөлігі физикалық жаттығуға кеткенін айтып өтті. 5-ші «Терминатордың» түсірілімі үшін өткен өмірдегі спортқа қатысты кездерді еске түсіруге тура келді. Мен қажетті физикалық қалыпқа келу үшін күн сайын жаттығулар жасадым. Қазір қалыпқа келіп жауынгерлікке оралуға дайынмын. Фильмнің құрастырушылары мені шақырды. Себебі олар менің қазіргі күнде жақсы кейіпте екенімді, өз бетіммен трюктар орындай алатынымнан хабардар. Актер басқа да табынушылық кинокейіпкерлердің образын сомдауға қайтып келуге дайын екенін айтты. Арада бірнеше жыл өтіп, бұл франшизаларға оралу мен үшін үлкен абырой. Жақында Харрисон Фордты қайтадан жұлдызды шайқасқа шақырды. Алайда кинобизнесте мұндайлар кемде-кем болады. Мен тағы да Конанды сомдайтын боламын. Жақын арада мен сценариймен жуырда ғана танысқан үштік комедиясының түсірілім жұмысы басталады. Сонымен қатар маған жүгіруші адамның жаңа бөлімінде ойнау туралы ұсыныс түсті. Мен таныс бейнелерге оралатыныма әрдайым қуанамын. Естеріңізге сала кетейік, Стивен Кингтің туындысы бойынша түсірілген «Жүгіруші адам» лентасы 1987 жылы жарыққа шыққан. Оның оқиғасы барлық демократиялық институттардың жойылып, ақштағы билік басына тоталитарлық үкімет орнаған 2017 жылмен байланысты. Шварценеггер түрмеге түсіп қалып, қатаң телешоудың қатысушысына айналуға мәжбүр болған бұрынғы полицей рөлін сомдайды. Автобус 657 басты рөлдерге актерлар қабылдады. 20 жылдан кейін қайта казино басқаратын Роберт Де Нироға, Джеффри Дин Морган, Дэйв Батиста, Джина Карана және де Морис Честнат қосылды. Сюжет бойынша Де Ниро Рим папасы лақабымен танылған заңсыз бизнеспен айналысатын казиноның иесін сомдайды. Ал бір топ адам оның мекемесін тонап, ондағы заңсыз табылған ақшаны ұрлайды. Ал шығынды жабу үшін қарақшылар 657 бағыты бойынша бара жатқан автобусты ұстайды. Лас ақшаларға полицейлерден бірінші жету үшін Рим папасы қарақшылардың соңына өзінің көмекшісін жібереді. Сонымен қатар Роберт Де Ниро жақында Дженнифер Лоуренспен тағы да бір түсірілім алаңында болады. Актер-режиссер Дэвид О. Расселдің жаңа жобасына қатысатын ресми түрде растады. Дэвид О. Расселдің «Джой» атты өмірбаяндық лентасының негізінде американдық үй бикесі Джой Манганоның оқиғасы жатыр. Ол ғажайып еден жуғышты ойлап тауып, ақштағы ең табыскер кәсіпкерлерінің біріне айналған. Роберт Де Ниро Джой Манганоның әкесін сомдайды, ал картинаның басты рөлін Оскар иесі Дженнифер Лоуренс сомдайды. Қазіргі таңда О. Рассел жоба жұмысына қатысу мүмкіндігі бар Брэдли Купермен әңгімелесу жүргізу үстінде. –
Джоди Фостердің «Ақша құбыжыға» атты режиссерлік жаңа жобасының басты ролін сомдау Джордж Клунидің қанжығасына байланды. Енді Джулия Робертс пен Джейк О'Коннелл осы жобаға қосылуға дайын, тіпті келіссөздер жүргізіліп жатыр деген ақпарат жетті. Фильм өзінің бизнес пен ақша салымы туралы кеңес беретін жеке ток-шоуының арқасында байып кеткен тележүргізуші туралы. Бірақ оның бәрінің төлемі бар. Жұлдыздың кеңесіне жүгінген алданған қызға телекөрермендердің бірі оны дәл тікелей эфирде кепілдікке алады. Джулия Робертс басты кейіпкердің әлеуетті телешоу продюсерін сомдайды. Картинадағы ашулы көрерменді сомдайтын Джек О'Коннелл, оның кейіпкері Уолл-стрит пен биржадағы спекуляция жүйесінің барлығына лағынет айтып, өз бетінше қаржылық жағдайға әсер етуге тырысады. Біздің бүгінгі жаңалықтарымызға қарап, көбі айтар. Сол бір актерлер басқа талант актерлер неге түсірілмейді? Жастар болса деген. Осыған орай біз әбден көзге таныс актерлердің рейтингін жасауды шештік. 90-шы жылдардың басында өз мансабын бастаған Адам Сэндлер жақсы күлдіруші болып фильмдерге түскен. Бірақ заман өзгерсе де, Сэндлердің өзі өзгермеді. Оның үстіне актер өзінің картиналарына өзі продюсерлік етуді бастады. Ал бұл өте қорқынышты болып шықты. Осылайша, оның жаңа жұмыстары бірден Алтын Таңқурай сыйлығының иегері атанып, Сэндлердің өзі күлкі элементіне айналды. Актер, режиссер, суретші, сәнгер, музыкант әрі жазушы Джеймс Франко өткен жылы ең көп талқыға түскен Голливудтық жұлдыз болды. Бүгінгі күні ештеңе де өзгерген жоқ. Ол әлі де қызықты кинолар түсіруде, қызықты суреттер салумен айналысады. Тек 2014 жылдың өзінде 10 фильмге түскен. Бұған қоса Джеймс Голливудтық сауық кештеріне барып, әлеуметтік желіде отырып, өзіне ұнаған фильмдерге пікір жазуға да үлгереді. Оның мұндай әрекетінің не сиқыры бар? Оның құпиясы неде? Бұл бәріміз үшін жұмбақ. Бір білетініміз, оның аса белсенділігі көпшілікті жалықтырды. Қазіргі күнде әдемі қартая білетін актрисалар бар да, оны жасауды қиналатын актрисалар бар. Кэмерон Диас оның екіншісіне жатады. Актриса әлі күнге қатып қалған бейнені сомдап келеді. Ол сексуалды жолбарыс бейнесі. Бұрын ол көзге жақсы көрінгенімен жыл сайын керісінше болуда, ұятсыздық көрініс көбеюде. Джим Керридің мәселесі де Адам Сэндлердікіндей. Бұрын оның әрекеттері сәнге айналса, қазір түсініспеушілік тудырады. 90-шы жылдары Керри осы жанрдың нағыз актері болған, ал қазір бұл орында Луис Эска. Енді Джим бәрін түсініп демалысқа кетсе болғаны, бірақ олай емес. Жуырда бізді ессіз және одан да ессіз екі күтуде. Біз бұрын Кристен Стюарттың танымалдылық құпиясын білмейтінбіз. Енді оның жауабына жақын сияқтымыз. Кристен Стюарт Голливудта жетістікке жету үшін әдемілік пен актерлық дарының болуы міндетті еместігін бүкіл әлемге көрсетті. Тек қана өзіңмен өзің болсаң болғаны. Әрине, бұл сөздерге сену қиын. Алайда Кристен Голливудты бағындыруды жалғастыруда. Ал оның әрбір жаңа рөлі алдыңғысынан сәтсіз сияқты. Бұл сөздің «Мәдениет пен демалыс саябағы» фильміне қатысы жоқ. Бірақ бұл режиссер Грег Моттол оның еңбегі сияқты. Голливудтық келешегі бар жас актрисаның бірі Шейлин Вудли Эдвард Сноуден туралы фильмінде ойнауды жоспарлайды. Жобамен Оливер Стоун айналысады. Ол жақында сценарийге мәліметтер жинау үшін Москваға Сноуденнің өзімен және адвокатмен кездесіп сөйлесуге барған болатын. $300 миллион бюджетпен сатылымда 12 миллион жинаған табысы жоғары «Жұлдыздар кінәлі» мелодрамасы шыққан соң «Дивергенттің жұлдызы» өзіне жаңа жоба іздестіруде. Сноуденнің құжаттары лентасының сценарийі «The Guardian»-ның тілшісі Люк Хардингтің «Қашатын жер жоқ» және ресейлік адвокат Анатолий Кучеренның «Сегіз аяқ уақыты» атты романдарына негізделген. Шейлин Эдвардтың сүйіктісі Линдси Миллс есімді кәсіби биші қызды сомдайды. Ал картинадағы Эдвард Сноуденді сомдайтын Джозеф Гордон Левит болмақ. Естеріңізге сала кетейік, бұған дейін режиссер Оливер Стоун Владимир Путин туралы деректі фильм түсіруге дайын екендігін айтқан. Оның айтуынша, ол американдықтарға көптеген оқиғалардың кері жағын көрсеткісі келеді. Осымен біз сіздермен қоштасамыз. Біз сіздерді бағдарлама арқылы жақсы кинолар жайлы ақпараттандыра алдық деп ойлаймыз. Алдағы бағдарламаларды өткізіп алмаңыздар. Бізді көріп, сапалы кино жайлы ақпаратқа қаныңыз.